Jarayt. Ümitker kimdi tangdada ekranga nazar odarayq. Al, kutlu olsun. Bu ota tağı da Ümitker seni tañdadı. Ötkende Nurali meydi, ya, katılımcılarının içine. Mınanday TikTok'ta görgenden keyin kalay gelmeydi Ümitker deyip kadim tañ qalıp jatqan. Şını men de, Ümitkerler birinen keyin biri kelude. Dayınsın ba? Ya, dayım. Tanıstıqtı bastayıq ba? Ya, bastayıq. Ümitker ortağa şıqsın. Сәлеметсіз бе, жайғасыңыз, танысайық, есіміңіз? Атым Есдәулет болады. Есдәулет, қаншадасыз? Расым 21-де. Бұта 23-тесін? Мен 23-темін. 22-ке толам, 2000-ші жылы. Бір жас, мәселе болмайды ғой енді, білеміз оны. Қайдан келдіңіз? Көкшетау қаласынан келдім, өзінен. О, арнайы бота үшін келдіңіз бе, жоқ Алматыда тұрасыз ба? Иә, арнайы. Арнайы Көкшетаудан келіпті сен үшін бота, ойлаш. Қош келдіңіз, таңғалып отырмын. Танысып бастағың келсе, бірден бастап кет. Сіз ата-анаңыздың разылығымен барлығы біле ма, ешкім қарсы емес пе? Иә, барлығы біледі. Сол басына негізі қарсы болды. Одан кейін өзім жалғыз келуге батылым жетпеді, одан Қарағандыда дос бала бар, сол төре дейтін дос баланы ертіп серік болғанда келдім. Ай кереме. Енді негізі бұрын қызбен танысуға бара жатқан кезде міндетті түрде сағы шайнап барып шек. Енді танысасың ғой қазір. Ыңғайсыз болмасын деп. Сағы жоқ па? Менде ондай привычка бар да, кішкене нервничтан кезде. А шайнайсыз тіліңізді. Мен сағыз бар екен деп мынаны алып қойдым. Жарайды, өзіме қайталып қалтама салып қояйын. Сағыз бар екен деп ойладым. Бірақ енді эфир мәдениеті болғаннан кейін енді сағызбен болмайды ғой. Сөйтіп Есдәулет есімі. Есдәулет жұлдыз жорамалыңыз қандай? Рыбы. Балықтар дей ма? Балықтың қазақшасын ұмытып қалдыңыз ба не? Өзім негізі ондайға сене қоймаймын, жұлдыз жорамал дегенге. Мен мергенмін негізі, жұлдыз бен, ой, мерген мен балықтар сәйкес пе? Мен ондайға сенбеймін дейді. А, сенбейсің бе? Мүлдем дейді. Сенбеймін, иә. Мен негізі, мен де сенбейтін, бірақ соңғы кездері кішкене сенетін сияқтымын ба? Адамның мінезін сипаттайды ғой негізі. Қалай ол? Мен де сенбеймін, бірақ сенемін ба сонда? Сенбейтінмін, бірақ соңғы кездері сеніп жатқан сияқтымын. Сол үшін сұрап жатқан ғой. Белгілі бір сәйкестік бар, себебі ботаның мерген екенін қазір біліп отыр. Мен де мергенмін және ботамен жалпы біздің мінезіміз өте қатты ұқсас. Және сені де ботаны да жасы кіші жігіттер жақсы көреді. Сағыза, бүгінге сіз екінші рет бар ғой мен. Мергендердің құдіреті ай деймін. Иә, қазақ. Аха. Бос кезіңізде немен айналысасыз? Бос кезімде негізі жұмыс істеймін. Қандай жұмыс? Жоқ, сол автосервиста жұмыс істеймін Көкшетауда. Ол сіздің мамандығыңыз емес, иә негізі? А? Мамандығыңыз емес па? Жоқ, мамандығым ол емес. Негізі мамандығым қазақ тілі әдебиет мұғалімі. О, қандай керемет. Сіз өз қалауыңызбен түспедіңіз? Ау? Өз қалауыңызбен түстіңіз ба? Неге ол мамандықпен жұмыс жасамадыңыз? Енді бұйырса жасайын ба деп отырмын қазір. Бірақ менің ойымша қазіргі авто деп жатсыз ба, байланысты жақсы ақша табады ғой. Жүзіңіз қандай? Ау? Руыңыз қандай? Руым кіші жүз Жағалбайлы. Тұра тұрыңыз, кіші жүзбін дейсіз, иә? Онда Көкшетауда кіші жүздер жоқ еді ғой. Иә, негізі әкем, аталарым Ақтөбеден келген ғой, көшіп Көкшетауға. Мен Көкшетауда туылғанмын өзім. А, солай ма? Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Енді бұл жерде жаңағы жас мәселесі сіз үшін мәселе болмаса да, ата-анаңыз кәдімгідей толығымен ақботаның өмірбаянын, жасын, биін, бәрін-бәрін зерттеп, сізге кәдімгі батасын беріп жіберді ма? Иә, үйдегілермен ақылдасып, басында негізі қарсы болды дедім ғой. Одан кейін ақылдасып. Неге қарсы болды басында? Енді неге бір болайыққа неге барасың, өзің қызды алмайсың ба деген секілді. А, жалпы эфирге, ботаға емес. Иә. А, болды, ең бастысы сол ғой. Эфирге сондай әңгіме айтты, одан кейін өзім сөйлесіп, сосын келетін болып шештім. Керемет. А, жақсы, соңғы ара қатынасыңыз қашан болып еді?
bir yıl burun bolgan. Bir kız ben kezeşip jürdüm. Sol, kazır basım dost kimin kezip. Не үшін тоқтап қалды ара қатынас? Енді оны айта алмаймын. Жоқ, енді біреуді жамандап жатқан жоқпыз, я. Жай ғана келіспей қалды. Жараспады ғой. Жараспадыңыздар, жай ғана сөздеріңіз жараспады, я. Негізі, іске қалай қарайсыз, ет торау, мал сою дегенге? Өзім 16 жасынан бастап қой соям, мүшелеп кәдімгі. А так, жылқы ондай неге? Одан А жылқыға жақсы мінесіз бе? Я мен 12 жасымнан бәйге шапқан. Бәйге шапқан. Осы Қазақстан көп-көп жерлерінде бәйгеге қатысқан. Бір машина ұтқан бәйге. Мен неге осы сұрақты қойдым дейсіз? Бәйгеден бір машина ұтқан Павлодарда. Мәссаған, бір машина ұтқанмын дейді бәйгеден. Ал керек болса. Бота, сен оны қалай сездің? Сен үміткеріне бірінші рет бұл сұрақты сұрап отырсың. Соны өзім де таңғалып отырмын. Неге осы сұрақ қойып отырмын деген сияқты өзім таңғалып отырмын. Сезеді ғой жүрек, сезеді ғой. Сен өзің жаңағы шек қарын ашып білесің бе? Я білемін, я білемін. Шек үріп деп. Я оны бәрін білем, сосын басты ұйытатын да білем, бәрін білем, сосын оны тазалауды білем. Жиіркенбейсің бәрін? Жоқ, жоқ. Мен негізі бәрі ойлауым мүмкін, бота бір заманауи қыз деген сияқты. Бірақ мен ауылда өскем, ауылда туылғам, Нарынқол деген жерде туылғам. Бүкіл шек, сондай мал бағатынбыз, атта шапқан қызбын, сол себепті бәріне дайынмын. Міне, мынау білмейтін таланттары ашылып жатыр. Бірақ негізінде шынымен де Ақбота бірінші рет үміткерінен бұл сұрақты сұрады және кәдімгі бәйгеге қатысып көлік ұтқан нағыз қазақтың атқа мінер жігіті келіп отыр. Шымылдық ашыла ма, таныстық қалай жалғасады? Жарнамадан кейін алыстамаңыз. Ақботаға Естәулет есімді үміткері келді, бәйгеге қатысады екен, көлік ұтады екен, мықты жігіт екен. Айтпақшы, ботаға кеше сыйлық келген еді, үлкен қонжыға үй, естеріңде ме? Сөйтсе ол Ақботаға емес, ботаға екен. Жай, қарапайым ботаға екен. Сыйлығын табыстадық, уайымдамаңыз. Кеше қателік кетіпті, бірақ енді Естәулет сыйлық беретін шығар келесі жолы. Кім біледі? Шымылдық ташу керек бірақ. Ашылсын. Ашылсын. Ақбота, уақыт аз, эфир қазір бітеді, сондықтан таныстық жалғаса ма жоқ па? Жалғасады. Қалай? Жалғасады. Таныстық жалғасады, керемет. Құрметті көрермен, бүгінгі енді сіздермен қоштасуға тура келіп тұр. Ертең сағат 12-де жұма күні талай шындықтың беті ашылады. Нақты мен Нұрәлі мен Айданаға қойған сұрақтың жауабын аламыз. Сонымен қатар бүгінгі ертең сағат 12-де қай арнада? НТК арнасында жолығамыз ғой. Иә, ал қазір біз бағдарламамызды 46 секундын естіген бір әнмен жапқымыз келіп отыр. Нұрлан Испановтың өзі анонсын жасаған Жігер Мақсұт мырзаны ортаға шақырайық және осы әнмен қоштасайық. Сау болыңыздар.